Еркебұлан Молдашев пен Алтынай Төленбетованың шаңырағында қуанышты жаңалық. Өткен жылы ерлі-зайыпты атанған ғашықтар бүгін көптен күткен тұңғыш ұлдарымен кездесті. Сағат түскі бірге таман Алтынай шекесі торсықтай балапанын кеудесіне басты. Ассаламу алейкум, гәкку! Ассаламу алейкум, қазақ елі! Аллаға шүкір, сүйінші, мен олды болдым. Менің көңіл-күйім өте керемет, сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Бақты әкеге жары Алтынай нағыз батыр сыйлаған. 3,5 килограмм салмағы, бойы 53 сантиметр. Алтынайдың жағдайы қазіргі таңда өте жақсы. Бұйырса 3-4 күндерде ұлымыз бен Алтынай бұйырса шығып алады. Ал тұңғыштарына есім қоюды ерлі-зайыптылар үлкендерге сеніп тапсырған. Ұлымыздың есімін мені туған ағам, Марғұлан деген туған ағам бар, сол туған ағам есімін Айтөре деп қойды. Менің өзім інім бар, Жантөре деген, сол Жантөре ініме сәйкес болсын деп есімін Айтөре деп қойдық. Олай болса, Айтөре ұлдарыңның бауы берік болсын. Атана атануларымен құттықтаймыз.